Қайсы тас кенесі? Мынандай тас кене болады қойда. Сендер тек көтенің құйрығын қарамаңдар. Ол қолтықтарында да болады мынандай. Көрдіңіздер ме? Тас жақындап көрсетейін. Мына тас кене қолтығы. Осы тас кене соңғы 2 жылда қойға түсіп кетті. Бұрын енді жылда қой қырқып жүр, бірақ мынандай тас кене байқаған жоқпыз. Өзіміз соңғы 2 жылда. Міне сосын. Ол құйрығын қарағанда да мынау тас кене біздің жақта Батыс Қазақстанда өте қазір бүткіл кәдімгідей катастрофа болып тұр, мәселе болып тұр осы. Бұл пока енді әзірге емі дихлофос. Кәдімгі қарапайым дихлофос мынандай. Мынандай дихлофос шылыңға арналған. Осыны шашып тастаймыз, өледі. Қазір мен мына қойға шашып тастайын. Соған өліп қалады бұл тас кенені жұлсан, орны жара болып жаман болып қалады. Дихлофостың басын тартып жүрші ме? Так. Тәз қолтығын ашайын. Дихлофос тек арт жақтарында жоқ па екен? Арт жақтарында да бар екен азам. Жұлсан жаман орын жара болып қалады. Осы